Бәріңізге сәлем достар. Бүгін бізде 2 апрель. 2 апрель күні берілген сделкаларға обзор жасайтын боламын. Ана сделка где-то сағат 10-дардың кезінде берілді. Мына қараңыздар, иә. Жазған, то что Азия импульс ломқа беріп тұр деп. Мына екі зонаны кластерная зона деп беріліп бердім. И осы екі зонадан подтверждение болатын болса, лом қарастырған дұрыс дедім, иә. Не үшін лом қарастырған дұрыс дедім? Себебі, қараңыздар, бір күні таймфреймде, қазір запись жатырмын, көршейін. Бір күні таймфреймде бізде полностью импульсті көріп тұрсыздар ғой, иә, лонгқа болып тұр. Мен всегда айтатыным, когда бір күні таймфрейм, либо 4 сағат в целом глобально лонг кетіп бара жатқан кезде алтынды бұруға болмайды. Бір күні таймфрейм лонг екенін көріп тұрмыз. 4 сағаттық таймфреймге кірейік. 4 сағаттық таймфреймге көретін болсаңыздар, боковикте тұрмыз, иә. Яғни екі жақтан да бізде былайша айтқан кезде локально боковиктің ішінде тұрмыз. Қазір пока на система ашылса. Вот, көрдіңіздер ғой? Екі жақтан да жаңағыдай давка болып тұр былайша айтқан кезде. И біз екі жақтан да боковикте тұрмыз. Негізінде мына сабақты прям разборды менде обучение бітірген кісілер прям жақсы түсінеді. Обычно, когда астынан снимать етіп кетеді, либо үстінен барып снимать етіп кетеді ғой. Мына жақта қарайтын болсаңыздар, вот, мына жақтан да снятие жоқ, мына жақтан да снятие жоқ. 4 сағатта прям локально біз андай екі жақтан да давканың ішінде тұрмыз. Ликвидность екі жақтан да тұр. Одан кейін 1 сағаттық таймфреймге өтетін болсаңыздар, қараңыздар. 1 сағатта то же самое. Астынан да ликвидность компрессионный, үстінен де компрессионный ликвидностьті көріп тұрмыз, иә. Одан кейін дальше 15 минуттық таймфреймге өтеміз, уже сессияларды қосамыз. Бүгінгі ситуация мына жер. Вот, мен бағана жаздым, иә. Неке, сіздерге Азия полностью лонгқа нарратив беріп тұр. Үлкен таймфреймдердің барлығы лонг беріп тұр. То есть мына жерде ешқандай да шортқа андай, типа шорт қарайтындай ситуация емес былайша айтқан кезде. Енді лонгқа сіздерде точка входа, ол мына тұрған имбаланс, мына тұрған ордер блок, мына тұрған имбаланс, ол сіздерде лонгқа точка входа болып саналады. И одан кейін мен екі түрлі зонаны белгілеп жібердім. Ол екі зона бізде кластерный анализ бойынша именно объемный зоналар болып саналады. Бүгін 2 февраль күнігі именно 21:45-те и қазір объемға алдым. Вот. Осы зонаны берілетін объемный анализ бойынша қазір екі түрлі зонаға. Осы жерде кластерный заливкалар тұр деп айттым, иә. Одан кейін мына зонада кластерный заливкалар тұр деп жазған болатынмын. Яғни осы екі зонаның біреуінен подтверждение болған жағдайда только лонгқа қарастырамыз деп жазып жіберген болатынмын кластерменен. Бұл не істеді? Дальше уже 3 минутқа өтейік. Яғни осы зоналардың біреуінен біз слом структуры либо имбаланстың инверсиясы болған жағдайда уже лонгқа қарастыра беруге болады. Вот, қазір бірінші сделкада менде кіру үшін 3 түрлі подтверждение болды. То, что ол зона интересаға келіп тұрды, біріншіден контекстің лонг болып тұрғаны, екінші подтверждение болды, үшінші подтверждение ол маған напротив тұрған имбаланстың инверсиясы болатын тұғын. Мысалға қараңыздар, зона интересаға келді, и мына жерде вот мен тура осы жерден берген болатынмын. Мына жерден бердім ссылканы. Не үшін? Себебі мына жерден қарайтын болсаңыздар, 3 минутный таймфреймде мына тұрған имбаланстың инверсиясы, зона интереса барлығы келіп тұрды дағы, потом обратно пробитие болып кетті. Неге? Себебі мына жақта екінші кластерный зонаға дейін прям фитильмен барып тестировать етті дағы, қайтадан лонгқа кетті. То есть менде мынандай ой болды. Бірінші зонаға келді, имбалансты уже пробить етті, ол уже екінші зонаға бармайды деген ой болды. И поэтому мен уже осы жерден как подтверждение ретінде алдымдағы сіздерге лонгқа берген болатынмын. Бірақ бұл сделка бізде минус всего лишь там 40 пипспенен жабылды. Көрсеткен болатым, иә. Вот, қараңыздар, 16 менен 13-тің арасы, 12-нің арасы 40 пипс. Пипс деген аралық, иә. Яғни бізде бірінші сделка 40 пипспенен минуспенен жабылып кетті. Одан кейін екінші сделка, яғни бірінші сделкада вот сіздерге айтқаным осы. Бірақ барлығы келіп тұрды, только екінші зонаға ол естеді фитильменен бардығы тестировать етіп кетті. Екінші зонаны только свечаның вот былайынан фитильменен тестировать етті, кластердікін. И содан кейін барып уже лонгқа кетті. Франкфуртта прям боковикке түсіп қалды лонгқа беруге. Сосын уже қайтадан лонгқа қарастырмадым. Одан кейін Лондонда прям точно уже лонгқа подтверждение болды. Одан кейін екінші сделка менде сіздерде ордер блоктың зонасынан болған болатын.
Екінші сделка бізде $110, прям $110 жабылды. Екінші сделка қай жерден бергенін көрсетемін. Мынау тұрған ордер блок мінекей көрдіңіздер ғой. Бағана айтқан мынау кластерный зона, и еще мына жерден қараңыздар, как подтверждение ретінде мынау ордер блок болып саналады. То есть кластер плюс ордер блок это прям реально сильный зона болып саналады. Осы жерге дейін коррекция болады. Осы жерден біз уже лонгқа қарастырып 110 пипс плюспенен жаптық. Вот көрдіңіздер ғой. Тура осы ордер блокқа дейін келді. Дальше мына жаққа дейін лонгқа дейін на 25-ке дейін тейк қойып жүрген мен сіздерге. Осы тейкқа дейін жетті. Вот. Сосын бұл жерде мен подтверждение ретінде сіздерге жаздым ана жақта. Қазір көрсетейін. Анализ бойынша неге қараңыздар. Контекст полностью лонг болып тұр, ордер блокқа келіп тұр, Франкфурттың минимумы снятие болып тұр, подтверждение беріп тұр, мынау кластерный зона, мынау ордер блоктың зонасы и плюс подтверждение, бұл полностью прям 100% лонг екендігін көрсетіп тұрды сіздерге. И поэтому екінші сделка бізде жаңағыдай 110 пипспенен, тейкпенен жабылды. Одан кейін қазіргі ситуацияға келетін болсақ, қазіргі ситуация негізінде бүгінгі күн полностью боковик. Неге біз әлі Азияның максимум мен минимумның ішінен шыққан жоқпыз былай шыққан кезде қарайтын болсаңыздар. Вот. Қараңыздар. Бағана 4 сағаттан боковикті көрдіңіздер ғой. Ну, қазір енді шығып жатырмыз боковиктен. Но бірақ астынан да үстіне де ешқандай да снятие болған жоқ. Только ішкі internal ликвидностьтар снятиесі болды, а так сыртқы экстерналдардан снятие жоқ. Мына қараңыздар. Азияның мынау максимумы бізде external buy side ликвидность, Азияның минимумы external sell side ликвидность болып саналады. Ал не істеді баға? Полностью бүгін Франкфуртта да, Лондонда да осы минимум мен максимум ішінде жүрді. Только біз мына жерден кірдік, яғни ішкі ликвидностьтің снятиесінен сделкаға лонгқа кірген болатынбыз. Сталым осы. Видео сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Дальше, если боковикті қазір мысалға обучениеде өтіп жүрген кісілер білесіздер, иә? Если мына максимум точкадан прям только фитильмен ғана өтіп қайта кіретін болса каналдың ішіне, ол кезде төменге қарастыруға болады. На этом все.